Бүгін Сенат депутаттары Евразиялық экономикалық комиссия туралы шартты бекітті. Бұл құжат бойынша Евразиялық одақ аясында арнайы комиссия құрылады. Парламенттен де құзыры жоғары бұл комиссия үш мемлекет қабылдаған шешімдердің жүзеге асуын бақылап реттемек. Бірақ комиссия тізгіні кімнің қолында болмақ? Осындай ашық сұрақтардың алдын алды ма, төраға жиынның басында ескерту жасап өтті. Мы давайте будем осторожными словами. Независимый суверенитет у нас, мы никогда не пойдем на это. Это чистый экономический орган, как и Евразия, как и Евросоюз. Төрағаны бұл сөзі көпшілікке түсінікті шықты. Евразиялық одақ комиссиясына қажетті айлық кеңсе және басқа да шығындардың 73%-ын ресейліктер, 21%-ын біз көтереміз. Үкімет мүшелері шешім шығарғанда дауысымыз тең болады. Біз шығынға ақша бөлуден ұтып кеттік деп мақтанды. Бірақ тіл мәселесінде жер сипаттық. Поскольку мы субъект международного права, так же как и Беларусь, біз халықаралық ұйымдардың мүшесіміз, Біріккен ұлттар ұйымы мойындаған бізді. Евразиялық одақта да, сондай-ақ кедендік одақта да неге қазақ тілін жұмыс тілі ретінде пайдаланбаймыз? Неге орталық кеңсе Минскіде немесе Астанада орналаспайды? Депутаттар сондай-ақ Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи университетіне қатысты түрік және қазақ мемлекеттері арасындағы келісім шартты бекітті. Түбі бір елдердің туыстығын арттыра түседі деген бұл құжат бір қызығы орыс тілінде қатталуға міндеттеліпті. В двух экземплярах, каждый на казахском. 2009 жылы қазан айында қол қойылған бұл құжатта былай дейді. Екі данамен шығарылсын, біреуі қазақ тілінде. Мен бұған келсем, мемлекеттік тіл қазақ тілі. Ал екінші данасы орысша жазылсын депті. Мен бұған келіспеймін. Неге екі жақты құжат орыс тілінде толтырылуы керек? Үшінші жақтан алқа бие соты керек болса, ағылшын тілін алайық. Орыс тілін емес. Неге біз орыс тіліне өлердей жабыса береміз? Депутаттардың бұл сұрағына білім және ғылым министрі айтарға жауап таппады. Ал Сенат төрағасы үкімет пен парламент аппараты жұмысының сауатсыз екенін амалсыз мойындады. Я не буду просто комментировать. Расында да Түркиямен келісіп жатсақ орыс тілін бізге қандай қажеті бар? Орыс тілінің өзі мында қате жазылған. Комитетті қарағанда мына баяндамашы, комитет төрағасы, комитет мүшелері мұқият болу керек қой. Оның алдында аппарат осы мына қорытынды әзірлеуге қатысқан. Біреуіңіз де осыған мән бермегенсіздер. Комитет мүшелері болса, заң жобасы келесі алғанда бұл қатені көргенбіз, бірақ сыртқы істер министрлігі орыс тілінде толтыру міндет деген соң үндемедік деп ақталды. Қалай десек те, түрік пен қазақтың арасына алтын көпір салатын бір келісім құжатымызды сенаторлар осылайша бір ауыздан орыс тілінде қаттап қабылдап жіберді. Руслан Сәрсей, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы үшін Астанадан.